Құрметті Ақтау қаласының тұрғындары және қонақтары! Қаламыздың ең көрікті жерлерінің бірі – теңіз жағалауы. Күн жылыған сайын мұнда келушілер де көбеюде. Алайда күнделікті қоршаған ортаны ластау деректері жиі тіркеледі. Бұл ретте қаламыздың белсенді азаматтары да шағымдануда. Осы орайда сіздерді қарапайым адами қағидаларды сақтауға шақырамыз. Кез келген қоғамдық орында тәртіп сақтау маңызды. Қоқысты арнайы жәшіктерге лақтыру арқылы сіз қаламыздың тазалығына жауапты мамандарға көмектесіп қана қоймайсыз, сондай ақ өзгелерге үлгі боласыз. Бұл – әрбір азаматтың парызы. Ал тиісті емес жерге қоқыс тастау фактісі анықталған жағдайда Қазақстан Республикасының Әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 434 бабымен жауапкершілікке тартылатыныңызды қаперіңізге береміз.